Қайырлы күн жас түлек. Алдыңғы нұсқаларды талдап отқан кезде бірнеше оқушылар комментарийға қоғамдық гуманитарлық бағыт деп жазған екен. Сол оқушылардың өтінішін жерге қалдырғым келген жоқ. Енді сіздер емтихан тапсырып болғаннан кейін біз ұбт ға дайындықты бастаймыз. Сондықтан математикалық сауаттылық па жоқ, математикадан сіздерге нұсқа талдау керек па, комментарийға жазып кетіңіздер. а, ұбт дайындық математика немесе ұбт дайындық математикалық сауаттылық. Егер де белсенді болсаңыздар, комментарий көбірек болса, лайк басып каналға көбірек тіркелетін болса оқушылар, онда 10 күндік марафон сияқты қылып жасаймыз, 10 нұсқа талдаймыз. Ол сіздердің белсенділіктеріңізге байланысты. Математикалық сауаттылық па жоқ, математикаға байланысты ма, комментарийға қалдырыңыздар. Сосын жаңа айттым, лайк басамыз, каналға тіркелеміз. Белсенді болсаңыздар, онда дайындығымызды ары қарай жалғастыратын боламыз. Енді мынау қоғамдық гуманитарлық бағыттың келген нұсқасы нақты экзаменде былтырғы, бірақ бір қарап шығуға кеңес беремін. Белсенді болыңыздар, қандай есептер келетіндігін көріп шығыңыздар. Бірінші есепте не дейді? Бізде функция берілген, туындысын тауып, екі мәнін алып келіп орнына қойыңыздар дейді, сол x-ның орнына. Бірінші туынды табамыз. Бұл жерде u бөлінген v-ның формуласын пайдаланамыз да. Яғни алым мен бөліміне байланысты. Бірінші алымнан туынды алып бөліміне көбейтеміз. Бөлімнен туынды алып алымына көбейтеміз. Бөлімін квадраттап тастаймыз. Осы формуланы пайдаланамыз. Бірінші алымнан туынды аламыз. X плюс 2-ден туынды аласыздар. Оны бөліміне көбейтеміз. Азайтылған бөлімінен туынды аламыз. X минус 3-ден оны алымына көбейтіп тастаймыз. Бөлімін квадраттаймыз. X минус 3-дің квадраты. Мынадан туындалатын болсаңыздар, бірге тең болады x минус 3-дің өзі. Мынадан туындалатын болсаңыздар да бірге тең. Жақшаны ашқан кезде мұқият болыңыздар, таңбаға жақшаның ішіне әсер етеді. Мұны екеуі бір-бірімен жойылып кетеді. Сонда минус 5 бөлінген x минус 2-ның квадраты қалады екен. Енді біз осы туындыға алып келіп нешені қоюымыз керек? 2-ні қойып шығуымыз керек x-ның орнына. Минус 5-дің өзін жазып қоямын. Мына жерде 3 екен де, кешірім сұраймын. Мынау 3 екен ғой. Бізде 2-ге тең бола алмайды. X минус 3, яғни 2-ден 3-ті азайтамыз. Осының квадраты. Минус 1, минус 1-дің квадраты бәрібір 1-ге тең болады. Минус 5-ті 1-ге бөлсеңіздер, жауабы минус 5 болады екен. А жауабы дұрыс екен. Екінші есепке қараймыз. Мынау логарифмді есептеуіміз керек екен. Енді алдымен ықшамдап алайық. 64 ол 8-дің квадраты, жазып қоям. Логарифм мынаның өзін жазып қоясыздар. 8 негіздегі 2 деп. Минус, екеуінде де ұқсас мүшені жақшаның сыртына шығарам. Мен минус 3-ті жақшаның сыртына шығарып жіберейін. Сонда минус 3-ті жақшаның сыртына шығаратын болсам, логарифм 15 негіздегі 3. Ортасында таңба ауысып кетеді бізде, өйткені минус 3-ті шығардық жақшаның сыртына. Логарифм 15 негіздегі 45. Логарифмнің қасиеті бойынша мынау дәрежесіне шығып кетеді. Логарифм 7 негіздегі 12-ның квадраты. Мынау да дәл сол сияқты мынаның дәрежесіне шығады. Сонда логарифм 8 негіздегі 2-ның квадраты. Минус, мынау логарифмнің қасиеті бойынша, қазір оны айтамыз да. 3-тің өзін жазып қойын. Логарифм 15 негіздегі. Азайтылып тұратын болса, негіздері бірдей болып тұрғандықтан, негіздері бірдей болып тұр бізде. Онда екеуі бір-бірімен бөлініп кететін. 3-ті 45-ке бөлсеңіздер, 1 бөлінген 15 қалады, қысқарып. 3 бөлінген 45. Мынаны егер де қосылып тұратын болса, көбейтілетін. Логарифмнің негізгі қасиеттерінің біреуі. Мына логарифм 7 негіздегі 12-ның квадраты 144. Мынау жақшаның сыртында. Тең болады. Логарифм қасиеті бойынша мұны екеуі жойылып кетеді, 2-ның квадраты ғана қалады. Минус 3, 15-тен 1 деген сөз, 15-тің минус 1 дәрежесі деген сөз. Онда мұны екеуі қысқарып кетеді де, минус 1 алдына шығып кетеді. Онда плюс 3 болып кетеді екен. Мынаның өзін жазып қоям. 144-ті. Біз нені ұмытып кеттік? Мына 6-ны ұмытып кетіппіз да. 6 барлығына бөлінеді. 6-тан 1-ге көбейту деп алдына шығара салған дұрыс қой деймін да. 6-дан 1 деп алдына шығара салған, 6-тан 1 көбейту. Мынаның алдында 6-тан 1 көбейту. Көбейтілген 6-тан 1 дей салайын. Тең болады. Мынау
төрт үшке қосатын болсақ 7, тағы да логарифм жаңағы қасиеті 144 көбейтілген 6-дан 1. Мына екеуі бір-бірімен жойылады да 144 көбейтілген 6-дан 1 болады. Енді екеуін бір-бірімен қысқартып жібересіздер. Жауап нешеге тең болатынын комментарийға жазып кетіңіздер. Так, суретте қандай функцияның графигі көрсетілген дейді. Енді мынау 0-ден және де 45 градуста мынау 1-ден өтіп жататын мынандай функция болатын болса, бұл тангенстің графигі еді. Енді оңға қарай бізде пи бөлінген 3 бірлікке жылжып жатыр. Сондықтан оңға қарай жылжитын болса, онда бізде А жауабы. Егер де солға қарай жылжитын болса, мынау плюсмен болып кетеді да, онда мынау Ф жауабы дұрыс болады. Астыға үстіге жылжитын болса, мына жерде қосылған енді 1 қосылған азайтылған 2 деп тұрады, ол астыға үстіге жылжитын білдіретін. X-тің қасында тұратын болса, ол оңға солға жылжитын білдіреді. Мынаның шегін есептеңіздер дейді. Алдымен жақшаларды енді көбейтуді орындап алайық. Мынау шексіздік ұмтылғанда шексіздік бөлінген шексіздік. Сондықтан біз не істейміз? Алдымен ықшамдап аламыз. Мыналарды көбейтіп жүресіздер. Мынаған көбейтемін. Сонда алымында шығады 3х плюс 6х-тің кубы. Мынаның бәрін көбейтіп шығамын. Жеке-жеке 7х-ті 7х-тің кубы. 28х квадрат. Мына жерде минус 7х. Минус х квадрат. Минус 4х. Плюс 1. Енді ұқсас мүшелерді біріктіреміз. Мынандай есептерді шығарған кезде ең тез шығарам десеңіздер, егерде мынау дәрежесіндегі ең үлкен нені қараймыз, соның коэффициенттерінің қатынасы болады. Яғни 4-те бізде қандай жауап? 4-ші есепте С жауабы дұрыс болады екен. Немесе алдыңғы нұсқаларды қарайтын болсаңыздар, сол жерде барлығын х кубқа бөлгенбіз, сан бөлінген шексіздік ол нөлге тең болады деп, мынаның барлығы нөлге тең болып кетеді. Мынаның барлығын х-тің кубына бөліп шығасыздар. Сонда бәрібір бізде С жауабы дұрыс болады. Енді алдыңғы нұсқаларды дұрыстап қарап көріңіздер, сонда түсінікті болады бұл есеп. Мынау функцияның туындысының графигі дейді. Енді мына жер есепте мұқият болыңыздар. Егер де өзі болатын болса, онда басқалай. Туындысы болатын болса, қараңыздар. Неге мән беруіміз керек? Мынау x өсіне қараймыз. Соның үстіндегі жатқан функциялар мынаның барлығы өспелі болады. Мынау өсіп жатыр деген сөз. X-тің астындағы жатқан мынаның барлығы кеммелі болады. Кеммелі. Бізде осы суретте көрсетілген несін табыңыз? X максимумын табыңыздар дейді. Максимум деген еді? Өсіп бара жатып, кемейтін болса, ол максимум нүкте болады. Керісінше кеміп баратып өсетін болса, мынау минимум нүкте болады. Мынау максимум нүкте. Енді қараймыз. Міне өсіп келе жатыр. Сосын барып кеміді. Онда мынау X максимум нүкте болады. Ал мынаны қараңыздар. Мынау төменгі жатқан жағы деген сөз. Кеміп келе жатыр деген сөз. Кеміп баратып өсетін болса, ол мынау минимум нүкте. X минимум нүкте. X минимум нүкте екеу болады, өйткені мына жерде де жатыр. Кеміп бара жатты, өсті. X-тің астыңғы жағына, үстіңгі жағына қарайсыздар. Үстіңгі жатқан барлығы өсіп жатыр деген сөз, астындағы жатқылардың барлығы кеміп жатыр деген сөз. Сонда бұның жауабы бізде Д жауабы дұрыс болады екен. Котангенстің өзін жазып қоямын. Арк косинус бұрышта түбірастың 3 бөлінген 2-дегі мән нешеге тең енді бізде? 30 градус та. Ол бізде пи бөлінген 6 қосылған. Енді мұқият боламыз. Косинус пен котангенста алдында минусы бар болатын болса, онда біз пи азайтылған деп жазатынбыз. Түбірастында 3-тің мәні нешеге тең енді бізде? Пи бөлінген 6. Так, тангенс пен синуста минус алдына шыға салады. Түбірастында 3-тің мәні бізде нешеге тең еді? Бізде пи бөлінген 3-ке тең. Мұны екеуін бір-бірімен жойып жібереміз. Сонда бізде қалды котангенс пи азайтылған пи бөлінген 3. Мынау екінші ширек. Екінші ширекте мынау келтіру формуласы. Котангенстің өзін жазамыз. Екінші ширекте котангенстің таңбасы минус пи бөлінген 3. Енді мынадағы мәні неге тең еді? Пи бөлінген 3-те 60 градуста. Жауабына жазып қоясыздар. 6-шы сұрақтың жауабы деп. Теңсіздігін шешіңіз дейді. Алдымен синустың өзін қалдырып аламыз. X азайтылған пи бөлінген 4 кіші түбірастында 2 бөлінген 2. Онда X азайтылған пи бөлінген 4. Мынаны бірлік шеңбермен
шығарайық. Пи бөлінген 4 деген мына жерде жатыр. Түбірасында 2 бөлінген 2. Енді мынау кіші деп тұр, онда астыңғы жағын қарастыр. Үлкен дейтін болса, үстіңгі жағын қарастырамыз. Мына жерде минус пи деген сөз астымен келгендіктен, мына жерде минус пи бөлінген 2. Мынау минус пидан азайтамыз пи бөлінген 4-ті. Екеуін ортақ бөлімге келтірсеңіздер қандай болады? 4π минус 5π да, мен жазып алайын. X азайтылған пи бөлінген 4 тиісті болады. Минус пи, так, 4 минус 5π бөлінген 4-тен, минус 5π бөлінген 4-тен пи бөлінген 4-ке дейін. Жай жақша болады екеуінде де. Екі жағына бірдей не істейміз? Пи бөлінген 4-ті қосып жүреміз. Минус 5π бөлінген 4 қосылған пи бөлінген 4. Қосу 2πn. Пи бөлінген 4-ке пи бөлінген 4-ті қосып жібереміз. Қосылған 2πn. Енді ортақ бөлімге келтіресіздер. Мынау мен мынау бір-бірімен минус 4π бөлінген 4. Онда бізде қай жауабы болады? Так, 45 градус 90 градус. Ол бізде В жауабы, да? Не үшін екен? Комментарийға жазып қойыңыздар, түсінбесеңіздер. Түсініксіз болды деп. Ортақ бөлімге келтіреміз, бір-біріне қосып жүресіздер. 8-ші есепке қараймыз. Қазгидромет ұсынған болжам бойынша мереке күні қардың жауу ықтималдығы 0,7-ге тең дейді. Жаңбырдың жауы ықтималдығы 0,135. Бір мезгілде қар мен жаңбыр қатар жауу ықтималдығы 0,3 дейді. Екеуі бір-біріне тәуелді емес. Жаңбыр немесе қар дейді. Немесе деген сөзге назар аударыңыздар. Қосу бізде 0,7-ге 0,135-ті қосамыз. Мынау екеуіне де қатысты болғандықтан азайтып тастайсыздар. Енді нешеге тең болатын? Комментарийға жауабын 8-ші есептің жауабы деп жазып қалдырыңыздар. 9-ші есепке қараймыз. Мынаның ең кіші мәнін табыңыз, мынау аралықтағы дейді. Ол үшін біз бірінші туынды тауып, оны осы аралықта жатады ма тексеріп аламыз. 0-ге теңестіріп түбірін тауып, экстремумдарын. Мынаның туындысын табатын болсаңыздар, x-дің 3-тен 1 дәрежесімен жазып алайын алдымен. X-дің 3-тен 1 дәрежесі азайтылған x дейді. Осыдан туынды аламыз. Мына екеуінің дәрежелері бір-біріне негіздері бірдей болып тұрғандықтан қосылады. X-дің 3-тен 4 дәрежесі азайтылған x. Мен осыдан туынды алам. Мынадан туынды алатын болсам, 4-тен 3-тің өзін жазып қоям. X-дің n дәрежесін туынды алатын болсаңыздар, мынау алдына түсіп кететін. 3-тен 4-ті жазып алам. Бір дәреже азайтып бастаймын. 3-тен 4-тен азайтам 1-ді. Азайтылған x-тан туынды алатын болсаңыздар 1. Енді осыны 0-ге теңестіремін. Мұны екеуі бір-бірімен қысқарады, 1-ге тең болады. X-тің 3-тен 4 дәрежесінен 3-тен 3 дәрежесін азайтатын болсаңыздар, X-тің 3-тен 1 дәрежесі қалады, азайтылған 1 тең болады 0 дейміз. Экстремумдарын табамыз, экстремум нүктелерін. Онда X-тің 3-тен 1 дәрежесі тең болады 1-ге, X-іміз нешеге тең болады екен? 1-ге тең болады екен. Бұл мынау минус 1 мен 8-дің арасында жатыр. Онда осының орнына мына функцияның орнына әкеп қоямыз. Көптеген оқушылар туындыға қойып қойды, осы жерде шатаспаңыздар. Минус 1-ді әкеп қоям, 4-тен 3 минус 1-ді әкеп мынау x-тің орнына қоясыздар. Куб түбір астында минус 1 азайтылған минус 1. Бұл нешеге тең болады есептейсіздер. Сосын 1-ді әкеп қоям, жаңа тауып алған бірлеріңіз 4-тен 3 көбейтілген 1 куб түбір астында 1 азайтылған 1. Бұл тең болады нешеге? Сосын не істейміз? 8-ді әкеп қоямыз. 8-ді әкеп есептейсіздер. 4-тен 3 көбейтілген 8 көбейту куб түбір астында 8 азайтылған 1. Азайтылған 8, кешірім сұраймын. 8-ді әкеп қойып жатырмыз x-тің. Мынаның орнына әкеп қойып жатырмыз. Енді осылардың барлығын есептеп алып, осының ішіндегі ең кіші мәнді жауап ретінде белгілеп қойыңыздар комментарийға. Мынау жаңа бір есепте болды. А деген мәні плюсмен болатын болса, x-ның қасында емес, функцияның қасында болатын болса, ол астыға үстіге жылжиды. Плюс болса үстіге, минус болса астыға жылжу. Так, жоғары А бірлікке жоғары көтеру деген жауабын белгілеп қоясыздар. Онда с-ға галочка қойып қоямыз. 11-ші есепке қараймыз. Мынау функция берілген кері функцияны табыңыздар. Кері функцияны табу үшін мынау x пен y-дің орнын алмастырып жазып, x-дің орнына мен y жазам, керісінше y-дің орнына x-ті жазып алам алдымен. Енді осыдан y тауып шығамын. Мен мына
екіні келесі жаққа өткізейік. Плюс 2 болып өтті. Түбірден құтылу үшін екі жағын бірдей квадраттаймын. Х плюс 2-нің квадраты тең болады y плюс 3. Осыдан y табатын болсаңыздар, минус 3 болып өтеді мынау келесі жаққа. Тең болады y-ке. Онда жауабы бізде қайсысы болады екен? 11-ші есептің жауабы қандай? Д жауабы деймін да? Д жауабы бізде дұрыс екен. 12-ші есепте туындысын табыңыз дейді. Енді мынаны квадраттың дәрежесін төмендетіп алып туындысын тапсаңыздар болады. Бір азайтылған косинус x, 10x болады. Неше x болады мына жерде? Косинус 10x болады. Бөлінген 2 деп, содан барып туынды алсаңыздар болады. Немесе, қараймыз. Бірінші, біз дәрежесінен туынды алып аламыз квадраттан. Ол кезде қандай болатын еді? Мен мына жерге жазып қояйын да, синус квадрат 5x-тен туынды аламын. Бірінші дәрежесінен туынды аламын, x алдына түседі, бір дәреже азайтып тастаймыз, синус 5x болады. Так, енді барып өзінен туынды аламын. Синус 5x-тің өзінен туынды аламын. Синус 5x-тан туынды алсам, ол косинус 5x болады. Так, енді ұмытпаймыз. Мынау аргументтен туынды алуды ұмытпаймыз. Ішіндегі 5-тен туынды аламыз. Мынадан көрінбей қалды. 5-тен туынды алатын болсам, 5x-тен туынды алатын болсаңыздар, 5-ке тең болды. Так, енді қараймыз. Мынау бізде синус 2x-тің формуласы еді. Бізде синус 2x қалай ашылатын еді? 2 еселенген синус x косинус x болады. Мынау аргументтер тең болса болды. Онда мынау не болады? Синус 2 еселенген 5x. Онда синус 10x болады. Так, 5-ті алдына жазып қояйын мен. Онда жауабы бізде 12-ші есепте е жауабы дұрыс болады екен. 12-ші есеп е жауабы деп жазып қойсыздар. Анықталмаған интеграл табыңыз дейін. Формула, дайын формула 1 бөлінген косинус квадрат бізде интегралдан табу үшін бізде ол тангенстің формуласы еді. Сол формуланы пайдаланамыз. Онда мынау тең болады деп мен жалғастырып жазып кетейін. Мына формуланы пайдаланамыз. Тангенс 3х болады, және де мынау алдындағы мынау 3х-тің туындысына бөліп тастаймыз. 3х-тен туынды алатын болсаңыздар 3-ке тең. Онда жауабы 13-ші есепте бізде С жауабы дұрыс болады екен. Негізі емтиханда белгілеген кезде мынаны белгілейсіздер. Осыған дұрыс жауабын белгілесеңіздер болды. Так, бізде В емес, С жауабы. Мынаған негізі керек емес. Осылай берілетін болса парақ. Так, 14-ші есепке қараймыз. Теңдеуді шешіп, теңдеудің түбірлеріне қай аралықта жататынын анықтаңыз дейді. Бірінші анықтау болысын тауып алайық. X минус 5 артық немесе тең 0-ден болу керек. Сонда x-іміз 5-тен артық сан болу керек екен. Бұл мүмкін мәндер жиыны. Енді мен мынаны түбірді бір жаққа қалдырайын. 7-ні келесі жаққа өткіземін, x-ті келесі жаққа өткіземін. Түбірден құтылу үшін екі жағын бірдей квадраттап жіберем. Сонда x минус 5 тең болады. Мынаны ашып жазатын болсақ, қысқаша көбейту формуласымен минус 14x плюс x квадрат. Барлығын бір жаққа жинап алайын. X квадрат минус 14 минус x. Ол минус 15x. 49-ның өзін жазып қояйын. Так, оған 5-ті қосам. 49-ға 5-ті қосатын болсам, 54. Тең болады 0-ге. Енді ветпен шығара салайық. 54 болу үшін 9 бен 5-тің көбейтіндісі 54. Кешірім сұраймын, 6 да бізде. 9 бен 6-ның көбейтіндісі 54. Қосатын болсаңыздар 15-ке тең болады. Онда осы түбірлер осы болады екен. Так, енді түбірлер осы бола ма екен? Қарап алайық. 5-тен үлкен сан. Екеуі де үлкен. Бірақ мен орындарына қойып тексеріп көрейін да. 9-ды әкеп қоятын болсам, 9 қосылған, 9-дан 5-ті азайтсам 4, 4 түбірден 2 болып шығады. Азайтылған 7. Так, 11, 11-ден 7-ні азайтсақ, бізде 0-ге тең емес. Вот, қараңыздар, мына бірінші түбірі бола алмайды. Екінші түбірі алтын әкеп қойыңыздар, 6 қосылған 6-тан 1-ді қосамыз, 7, 7-ден 7, вот, осы түбірі сіздерде болады. Енді 6 жатқан аралықты қараймыз. Мына аралықта жатқан жоқ 6. Так, 6 кіріп тұр, мына аралықта жатыр, мына аралықта жатқан жоқ. Мыналардың қалғандарында қарайтын болсаңыздар, онда бізде жауабы, В жауабы дұрыс болады екен. Мынау қисықтың теңдеуі берілген дейді. Мұндағы А тұрақты сан,
мынау нүктесіндегі жүргізген жанаманың теңдеуі мынаған тең болса дейді. Енді жанаманың теңдеудің біз теңдеуін формуласын жазып алайық. Жанаманың теңдеуі дегеніміз қандай еді? Бірінші мынадан x нөл нүктесін алып келіп қоямыз функцияның өзіне. Одан туынды алып x нөл нүктесін қоямыз. X азайтылған x нөл енді. Жанама деп отқанымыз осы еді. Онда бірінші туынды алады екенбіз. Туынды тауып көрейік. Мынадан туынды алатын болсаңыздар, мынадан бірінші туынды алайық. 6x, тәг x алдына түседі. 2ax плюс 4 болады. Біз туынды тауып алдық. Енді осыған x нөл нүктесін әкеп қоюымыз керек. Яғни бірді алып келіп қояйын мен. Туындыға бірді әкеп қойған кезде 6-ны 1-ге көбейтсем 6 қосылған 2 көбейтілген a көбейтілген 1. Енді ол 2a-ның өзіне тең болады. Плюс 4. Енді не байқаймыз? Мынау жақшамен көбейтілетін болса, осы бізде x-ның алдындағы коэффициент екен. Яғни x-ның алдындағы коэффициент нешеге тең болып тұр? 16-ға тең болып тұр. Онда осыны біз не істейміз? 16-ға теңестіріп жіберіп а-ның мәнін тапсақ жеткілікті. 2а тең болады. 6-ға 4 қоссам 10, 16-дан 10-ды азайтсам 6-ға тең болады. Онда а-ның мәні бізде 3-ге тең болады екен. Ол сіздерде С жауабы дұрыс деген сөз. Б бөліміне қараймыз. Мынау функцияның графигі көрсетілген. Осы координаталық жазықта берілген функцияға кері функцияның графигін салыңыз дейді. Енді кері функция деп отқанымыз не? Ол бірінші біз тақ жұп деген көбірек келеді сіздерге. Тақ деген мынау координата басы бойынша симметриялы. Яғни осы бойынша бүктеген кезде бір-біріне симметриялы болады. Жұп деген сөз ол y өсі бойымен бүктеген кезде симметриялы болады. Енді қараймыз кері функция дегеніміз не? Мына жерден y тең x деген түзу жүргізіп аласыздар. Y тең x деген түзу мына жерден өтеді. Y тең x деген түзу жүргізіп аламын. Бұны карандашпен, сызғышпен салыңыздар. Енді қараймыз. Осыған қарағанда симметриялы болу керек. Яғни, мына жағында симметриялы болып жату керек. Мынадан өтеді. Бір нүктелеріңіз мына жерде жатады. Мен басқа бір түспен жазайыншы. Жасылмен жазайын. Мынаны мен симметриялық жазуым керек. Осы x өсі бойымен қараған кезде симметриялы болу керек. Енді қарайық. 1, 2, 3 мынаған дейін үшеу екен. 1, 2, 3. Онда мына жерде жатыр. Астына қараймыз. Мынау да дәл сол сияқты. Мына жерден бір-бірлік мындай жатыр. Онда бір. Осылар бір-біріне қоса саламыз енді. Сызғышпен салыңыздар сіздер. Енді менде қазір сызғыш жоқ. Онда осы функцияның кері функциясы қандай болады? Бізде y тең деп тұр, онда y минус 1 деп қояйын, тең болады fx. Не болмаса керісінше жазайық та. Y тең болады f минус 1x деп. Кері функция дегеніміз сол еді. Енді осының мәндер жиынын табыңыздар дейді. Мәндер жиынтығы y-тен қабылдайтын мәндері, мына y-тен қабылдайтын мәндері. Ол 7-ден асып кетпейді және минус 1-ден төмен емес. Оны мәндер жиынымыз y деп белгілейтініміз тиісті болады. Минус 1 кіші мәні, ең үлкен мәні бізде 7-ге тең болады екен. Мынау өрнегін ықшамдаңыз дейді. Шешуі. Бұны жазған кезде, мынау маңызды бізде шешуі деп жазыңыздар. Мынаны жазып алып, тең болады. Мен жалғастыра берейін ары қарай да. Мынаның өзін жазып қояйын, бірінші өрнекті. Қосылған 4 негіздегі түбір астында m-ді мен жақшаның сыртына шығарып жіберейін. Онда мына біреу шығып кетті, бізде квадраты қалады. 4 негіздегі m-нің квадраты минус мына жерде 1 қалды. Бөлімінде бізде 1 азайтылған түбір астында m. Бұл жақшаның сыртында 4 дәрежесі бар екен. Енді қараймыз, мұны екеуі бір-бірімен қысқарады, квадраты қалады, онда мен мынаны былай жаза берейін де. Түбір астында m. Сіздер ерінбей жазыңыздар қайта-қайта. Енді не істейміз біз? Мұны екеуі бір-біріне ұқсайды екен, минусты жақшаның сыртына шығарып жіберейін де мен. Мынаның өзін жазып алайын, бірінші өрнекті. Минусты жақшаның сыртына шығарсам, мұны екеуінің орнын алмастырып жазсам болады. Мұны екеуін бір-бірімен қысқарта аламыз. Енді екеуін ортақ бөлімге келтірсеңіздер болады. 4 негіздегі түбір астында m. Онда мұның астында 1 бар деген сөз. 4 негіздегі түбір астында m-ға көбейтеміз.
бір қосылған түбір астында м, төрт негіздегі түбір астында м-нің квадраты болады да мынау. Төрт негіздегі түбір астында м-нің квадраты. Мұны екеуі бір-бірімен қысқарып кетеді де түбір астында м ғана қалады. Онда мұны екеуінің таңбасы қарама қарсы жойылып кетті. Мынаның сыртында төрт дәрежесі бар еді. Бір бөлінген төрт негіздегі түбір астында м-нің төрт дәрежесі. Мұны екеуі бір-бірімен жойылады да, енді астына бөлік жазып алсаңыздар да болады. Онда бір бөлінген м ғана болады екен. Сосын жауабы деп жазуды ұмытпаңыздар. Жауабы бір бөлінген м болады екен. Мына функция берілген, кему аралықтарын табыңыз дейді. Алдымен туындысын табыңыз дейді. X енің минус 2-ден 1 x дәрежесінің туындысын алуымыз керек. Бұған қандай формула қолданамын? U көбейтілген v-ның туындысын табу формуласы. Біріншісінен туынды алып аламыз да екіншісіне көбейтеміз. Қосылған екіншісінен туынды алып біріншісіне көбейтетіміз. Осы формуланы пайдаланып жатырмын. Біріншісінен туынды аламын, екіншісінің өзін жазып қоямын. Қосылған екіншісінен туынды аламын. Онда мен мынаның бірінші дәрежесінен туынды алып аламын. Минус 2-ден 1 x-тен туынды алатын болсақ, минус 2-ден 1-ге тең. X-ның туындысы өзіне тең еді. Оны x-қа көбейтемін. Енді қараймыз. Мынау x-ның туындысы 1-ге тең. Енді оны жазбай қойсаңыздар да болады. Осының кему аралықтарын табу. Кему аралықтар дегеніміз туынды тауып, оны кіші немесе тең 0 деп шешсек жеткілікті еді. Енді мынаны мен кіші немесе тең 0 деп шығаруым керек. Онда e-нің минус 2-ден 1 x дәрежесімен жақшаның сыртына шығарып жіберейін. Мынау жақшаның сыртына шығып кетті. Бізде x қана қалды. Кіші немесе тең 0-ден. Минусты жақшаның сыртына шығарып алайын. Минус 1. Сосын e-нің минус 2-ден 1 x дәрежесі 2-ден 1 x азайтылған 1 артық немесе тең 0-ден. Енді жеке-жеке 0-ге теңестіреміз. Мынаны 0-ге тең болу мүмкін емес. Мынаны мен 0-ге теңестіретін болсам, 2-ден 1 x тең болады 1-ге, онда x нешеге тең болады екен? X-іміз тең болады екен. 1-ді 2-ге көбейтеміз. X-іміз 2-ге тең болады екен. Осыны интервалдарға белгілейміз. 2 таңбасы плюс минус. Плюс минус. Бізге керегі плюс жағы. Так, мынау минус жағы, минус жағы. Так, бізге керегі плюс жағы. Өсетін аралық осы болады. Онда 2-ден плюс шексіздікке дейін болады екен. Жауабы деп осыны жазып қоясыздар. Мынау теңдеуін шешіңіз дейді. Барлығын мен тангенс котангенс біреуіне келтіреміз. Мен косинус квадратқа бөліп тастайын екі жағын бірдей. Онда мына жерде синус квадрат бөлінген косинус квадрат тангенс квадратты береді. Мынаны косинус квадратқа бөлетін болсаңыз тангенсті береді. Мынадан 3-тің өзі қалады. Жаңа айнымалы енгізіп аламыз. Тангенс x-ті мен бір t деп алайын, a деп алайын, бәрібір енді. a квадрат минус 4a плюс 3 тең болады 0-ге. Онда a1 мен a2-міз нешеге тең болады екен? Вет теоремасы бойынша көбейткенде 3-ке, қосқан кезде 4-ке тең болу керек. Онда тангенс x-іміз 3-ке тең болады екен. Тангенс x-іміз 1-ге тең болады екен. Формула бойынша арктангенс 3 қосылған pn. n тиісті z-қа. Мен келесі жаққа жасайын да. Тангенс x тең болады 1-ге, онда x-іміз тең болады пи бөлінген 4 қосылған пи k деп жазайын. К тиісті z-қа. Жауабы деп жазып қоясыздар. x1 мынаған тең, x2-міз мынаған тең болады екен. Дене түзу сызық бойымен қозғалады және қозғалыс бастап т секундтан кейін оның жылдамдығы мынаған тең болады дейді. Дененің үдеуі 10 метр секундқа тең болатындай. Жылдамдық берілсе, үдеуді табу үшін онда осы жылдамдықтан туынды аламыз. Жылдамдықтан туынды аламыз. Мынадан туынды алатын мынаның өзін жазып қояйын. Мынадан туынды алатын болсақ, 8t x алдына түсіп кетіп минус 2-ге тең болады. Так, осы нешеге тең дейді? Осы 10-ға тең дейді. 8t минус 2 тең болады 10-ға дейді. Онда 8t тең болады. Келесі жаққа өтсе 12 болады. Т-мыз 12-ні 8-ге бөлеміз. Қысқартатын болсаңыздар 4-ге. Так, үстінде 3, астында 2 қалады. Онда Т-мыз нешеге тең болады екен? 1,2-ден 1-ге тең болады екен.
уақыты бізде секундпен беріледі да. Жауабы деп жазып қоясыздар. Т тең болады 1,5 немесе 1,2-ден 1 секунд. Т секунд аралығында берілген нүктесінен денеге дейін қашықтық мына метрге тең болады дейді, с метрге. С берілген, бізге нені табу керек дейді. Жылдамдықтың өзін жазып қойыншы. Жылдамдықтың теңдеуі. Так, бізде не берді? С-ті табуымыз керек та, жылдамдық берілген. Арақашықтықтан туындалатын болсақ, бізде жылдамдық шығады. Ал жылдамдықтан керісінше шығару үшін онда біз интеграл аламыз. S-ті табу үшін онда біз жылдамдықтан интеграл аламыз. Жылдамдықпен жазып алайын. 4t квадрат азайтылған 2t. 4t квадрат азайтылған 2t плюс 3. Плюс 3. Интеграл. Так, dt деп жазып қояйын. Мынаған бір дәреже қосамыз. Соған бөліп тастаймыз. Азайтылған 2t квадрат бөлінген 2 плюс 3t плюс c. Біз интеграл тауып алдық. Енді осы нешеге тең дейді? 120-ға тең дейді. S 3-ке тең болғанда. Яғни, t-мыз 3-ке тең болғанда, кешірім сұраймын. T-ның орнына келіп 3-ті қойып шығамыз. 4 көбейтілген t-ның кубы дейді. Яғни 3-тің кубы бөлінген 3. Мына 2 мен 2 қысқарып кетеді. 3-тің квадраты қалады. Плюс 3 көбейтілген 3. T-ның орнына 3-ті қойып жатырмыз. Плюс c тең болады нешеге? 120-ға. Бізде S-тің мәні 120-ға тең деп тұр. Енді осыларды есептейміз. Мұны екеуі бір-бірімен жойылып кетті. С-ның мәнін табамыз. 120-дан нешені азайтамыз? Мұны екеуі қысқарылатын болса, мына жерде 9 қалады. 36, 120-дан 36-ны азайтамыз. Ол нешеге тең? 84 болады екен, да? С-ның мәні 84 екен. Онда біз S-ті Т арқылы өрнектеңіздер дейді. S-ті тауып шығамыз, яғни 4 Т-ның кубы бөлінген 3 азайтылған Т квадрат плюс 3Т. Мына С-ның орнына мән жазасыздар. Плюс 84 болады екен. Жауабы деп осын жазып қоясыздар. Теңсіздікті шешіңіз дейді. Барлығын 4-тен 1 немесе 4-ке келтіріп алайық. 16 дегеніміз 4-тің квадраты. 4-тен 1 деген 4-тің минус 1 дәрежесі. Х квадрат плюс 2х. Таңба сақталады. 256 ол 4-тің минус 16, 4-тің минус 4 дәрежесі болады. Мына 2-ні мен мына жерге кіргізіп жіберейін. 2-нің квадраты. Онда 4-тен 1. 4-тен 1 ол, жазып алайын мен. 4-тен 1-дің х дәрежесі деп. Мыналар негіздері бірдей болып тұр. Негіздері бірдей болатын болса, онда дәрежелері бізге қосылып кетеді. 4-тің 2 минус х квадрат минус 2х деп жазып алайын. Жақшаны ашып, артық. Мына жерде қосу болады, да? Екеуінің дәрежелерін қосып жібереміз. Мына екеуінің де негіздері екі түрлі болып тұр, бірақ 4-тен 1 дегеніміз 4-тің минус 1 дәрежесі. Онда 4-тің минус 4 минус х дәрежесі болады. Екеу бір-біріне қосылатын болса. Енді мына екеу бір-бірімен жойылады. Көрсеткіштік нелердің теңсіздік қасиеті бойынша 2 азайтылған х квадрат минус 2х. Минус 4 келесі жаққа өтсе плюс 4 болады. Мынау плюс х болады, келесі жаққа өтсе таңба сақталады. Минус х квадрат минус х. Оны екеуі бір-біріне қосылса плюс 6. Артық 0-ден. Бірінші минус 1-ге көбейтіп алайын. Х квадрат плюс х минус 6 кіші 0-ден болады. Енді 0-ге теңестіріп, түбірін табам. 2 мен 3 минус х болу керек. Мынаның алдында таңба минус болады. Онда минус 3, мына жерде 2, таңба плюс, минус, плюс, бізге керегі минус жағы. Онда жауабы х тиісті болады деп қоясыздар. Минус 3 пен 2-нің арасында жатады екен. Спорт алаңында 3 оқушы кездесіп, баскетбол сақинасына доп лақтырды. Олардың біреуінің тек бір рет қана лақтырады дейді. Жақсы, бірінші оқушының ықтималдығы
нөл бүтін оннан сегіз, екіншісінікі нөл бүтін оннан жеті, үшіншісінікі нөл бүтін оннан алты дейді. Енді көбейту ережесі бұл жерде ықтималдықты бір біріне көбейтіп жібересіздер. Мынау п біріміз нөл бүтін оннан сегіз болса, оны нөл бүтін оннан жетіге, оны көбейтеміз нөл бүтін оннан алтыға. Жауабы нешеге тең болатынын комментарийға жазып қойыңыздар. Тек екі оқушының ғана допты сақинаға түсіру ықтималдығын табыңыздар дейді. Енді қарайық. 0,8, 0,7, 0,6 екен да. Біріншінің тигізу ықтималдығы 0,8 болса, екіншісінікі 0,7 болса, үшіншісінікі 0,6 екен. Енді біз тигізбеуінің ықтималдығын табайық. Жалпы ықтималдылық ол бірге тең. Біріншісінің тигізбеуінікі 0,2, екіншісінің тигізбеуінікі 1-ден 0,7-ні азайтатын болсаңыздар 0,3, үшіншісінің тигізбеуі бізде 0,4 болады. Бізден сұрап тұр, тек екі оқушы ғана допты сақинаға тигіз дейді. Онда ықтималдылық тең болады. Екі оқушы ғана да 1 мен 2 бізде тигізсін. 0,8, 0,7 болып мен көкпен жазайыншы. Мына 1 мен 2 тигізді, ал үшіншісі тигіз алмай қалды. Қосамыз. 1 мен 3 тигізді, 0,8 бен 0,6, ал екіншісі тигіз алмай қалды. 0,3. Қосылған, дәл сол сияқты бізде біріншісі тигіз алмай қалады, қалған екеуі тигізеді. Яғни 0,7 мен 0,6. Енді осыларды есептеп, жауабын комментарийға жазып қойыңыздар. Түсінікті болса, түсінікті деп жазып қоямыз. Кем дегенде бір оқушының допты сақинаға түсіру дейді. Енді тура осы амалмен, мына Б-дағы амалмен жасасаңыздар болады, жаңағы сияқты. Немесе кем дегенде біреу десе, былай жасай салыңыздар. Барлығының тигізбеуінің ықтималдығын жазамыз. Сосын бірден азайтып тастаймыз. Бірден азайтамыз, мыналардың тигізбеуінің ықтималдылықтарын көбейтіндісін жазсаңыздар, кем дегенде бір оқушының допты сақинаға түсіру ықтималдығын тауып шығасыздар. Так, енді осыдан кейінгі есеп қандай екен бізде? Бұл нешінші есеп болды? Бұл 23-ші есеп болды да? Енді 24-ші есепке қараймыз. Кездейсоқ шамалардың ықтималдық үлестірімі берілген. Енді осылардың математикалық күтімі беріліпті. Онда x дисперсиясын табыңыз дейді. Бұл 23-ші есеп екен. Так, енді қараймыз. Енді бұндай есептерді басқа нұсқаларда бар, қалай шығару керек екен. Мен шығару жолын емес, жалпы қалай шығаруымыз керек, соны түсіндіріп өтейін де. Бірінші ықтималдықтардың қосындысы, мыналардың қосындысы бірге тең болу керек. Содан а мен б-ны тауып аламыз, тең болу керек бірге. Сосын математикалық күтім беріліп тұр бізде. Онда мынаны мынаған көбейтеміз. 1-ді 0,1-ге қосамыз, 2-ні а-ға көбейтеміз. Қосамыз, 3-ті б-ға көбейтеміз. Қосамыз, 4-ті 0,115-ге көбейтеміз. Қосамыз, 5-ті 0,2-ге көбейтеміз. Тең болады нешеге дейді? 3,1-ге тең болады дейді. Енді осын жүйеге алып ап, мынаны енді шығару жолдарын мен бірнеше рет көрсеттім. Алдыңғы нұсқаларды ашып қарайтын болсаңыздар, шығару жолы бар, жүйелерді шығару. Енді бұл 6-шы сыныптың тақырыбы, сондықтан сіздер шығара алады деп ойлаймын. А мен б-ның мәнін тауып, комментарийға жазып қойыңыздар. Нешеге тең болатын. Мынау функциялар берілген. Бірінші мына күрделі функцияны тауып алыңыздар дейді. Бірінші бізде сыртындағы тұрған функцияны жазып аламыз. F-ті. Сыртындағы тұрған функция мынау. F g от x-ті жазу үшін 8 бөлінген түбір астында. Енді ішіндегі тұрған функцияға қараймыз. Ол g от x екен. Онда мына x-тің орнына әкеп, мына g от x-ті қоямыз. Мына x-тің орнына әкеп қоямыз. Онда x-тің орнында 1 қосылған 3x1. Болды, бізден осыны сұрап жатыр. Мына функцияның графигі берілген дейді. Осы бойынша боялған бөліктің ауданын табыңыздар дейді. Жақсы, боялған бөліктің ауданын табу үшін, s-ті табу үшін, біз шектерінің мәнін жазып аламыз. 2-ден 9-ға дейін. Сосын мынадан интеграл алсаңыздар жеткілікті. Так, 8 бөлінген функцияның өзінен.
8 бөлінген 3х қосылған 1 ғой деймін де, шатаспасам. Осыдан интегралын тапсаңыздар, осы боялған бөліктің ауданы шығады. 1 қосылған 3х бәрібір енді мағынасы өзгермейді. 1 қосылған 3х деп жаза салайын. 1 қосылған 3х. Енді мен мынаның 1 қосылған 3х-тің минус 2-ден 1 дәрежесі х-тің n дәрежесімен шығарсаңыздар болады. Немесе мынаны 2-ге көбейтіп жіберейін, дайын формула. Онда мынаны 2-ге көбейте саламыз. Онда бізде мынау 1 бөлінген осы деген сөз түбір астында х-тің интегралы. Енді формуласын жаза салайыншы. Қандай формула пайдаланып жатырмыз? Интеграл 1 бөлінген 2 түбір астында х дегеніміз, ол сіздерде түбір астында х-тің интегралы еді. Алғашқы функцияның формуласы еді, дайын формула. Соның орнына қойып жіберемін. Сонда 16 коэффициенті ретінде алдына шығып кетеді. Сосын түбір астында х, яғни түбір астында 1 қосылған 3х. Сосын ұмытпаңыздар, мынау интегралдың ішіндегі мынау тұрған мәннен туындалып соған бөліп тастаймыз. 3х-тің туындысы 3-ке тең болады. Немесе коэффициентін k-дан 1 деп алдына шығарып жүреміз деп айтсаңыздар да қате емес. 2 мен 9. Енді осыларды әкеп орындарына қойып шығуым керек. 9-ды әкеп мына х-тің орнына қоям. 3-тен 16, 9-ды әкеп қоятын болсам, 27, 1-ге қосатын болсаңыздар, 28. Минус 2-ні әкеп қойып шығам. 3-тен 16-тен жақшаны сыртына шығара салайын да. 2-ні әкеп қоятын болсам, 6, 7 түбір астында 7. Түбір астында 28 деген, ол бізде 4 пен 7-нің көбейтіндісі 4 түбірден 2 болып шығып кетеді. 2 түбір астынан 7 азайтылған түбір астында 7. Мынадан азайтатын болсаңыздар, ол түбір астында 7-ге тең. 2 түбір астында, түсінікті де? 3-тен 16 түбір астында 7. Несін жазып қоясыздар? Квадрат бірлік, өлшем бірлігін. Боялған бөліктің бойы х өсімен айналдырғанда пайда болған. Енді формуласын жазып қоямыз. Көлем табу формуласы пи. Шектерін жазасыздар. Сосын осы функциядан квадраттап интегралын тапсаңыздар, көлемі шығатын. Сонда бізде пи 2-ден 9-ға дейін жаңа функциямыз қандай болды? 8 бөлінген түбір астында 1 қосылған 3х болды. dx. Осыны квадраттайтынбыз. Тең болады. Оны мына түрінде жазыңыздар дейді. Қазір көрейік. Пидің өзін жазып қоям. Интегралын жаңа. Интегралын біз квадраттап жүреміз керек. Онда мына түбір қысқарып кетеді де 64 бөлінген 1 қосу 3х қалады. 2-ден 9-ға дейін. Шектерін дұрыстаттық па? 2-ден 9-ға дейін ғой да бізде. 2-ден 9-ға дейін. dx. Енді осыған қандай формула пайдаланам? Менде 1 бөлінген х-тің интегралын табу үшін ln x еді. Плюс c. Онда пидің өзін жазып қоям. 64-ті алдына шығарып жіберейін. ln x, яғни 1 қосылған 3х. Алдына тура жаңағы сияқты, мұна 3х-тен туындалып соған бөліп тастайсыздар. 3х-тен туындалсаңыздар, 3-ке тең. Немесе k-дан 1 деп алдына шығарып жібереміз деп айтсаңыздар да қате емес. 3-тен 64 пи мына шектерін жазып жатырмын. Шектері қандай? 2-ден 9-ға дейін. Енді мен не істеймін? 9-ды әкеп орындарына қойып шығуым керек. ln 9-ды әкеп қойсам, ln 28 минус ln 2-ні әкеп қойсам 6, 7. Логарифмнің қасиеттері бойынша негіздер бірдей болатын болса, азайтылып тұрса, онда мұны екеуі бір-біріне бөлініп кетеді. 3-тен 64 пи, екеуін бір-біріне бөлсеңіздер, ln 4. 4 дегеніміз ол 2-нің квадраты. Ол логарифм қасиеті бойынша алдына түсіп кетеді. Сонда 2 мен 64 көбейтіліп 128
пи бар, ln 2 деп сіздер де жазып қойыңыздар дейді. Осы түрінде жазыңдар. Бұл куб бірлік. Өлшем бірлігін жазып қойыңыздар. Куб бірлік. Келесі есепке қараймыз. Терезе суретте көрсетілген төртбұрыш радиус r болатын жарты дөңгелек пішіндес. Терезенің периметрі 8-ге тең дейді. Так, терезенің ауданы мынаған тең болса, анықталғанын көрсетіңіз дейді. Так, периметр 8-ге тең. Енді қараймыз. Периметр табу үшін мынау жарты шеңбер, оған қосамыз, мына бөліктің ұзындығын қосатынбыз. Периметр деген барлық сыртында қоршалып тұрған ұзындықтарын қосу. Мен мына жерін x деп алайын. Мына бөлігі радиус, ол көрсетіліп тұр, онда мына жерде радиус. Онда асты нешеге тең болады екен? 2 r-ға тең болады екен. Мынаны периметр деген сөз. Барлығының қосындысы, мына жағында x бар деген сөз. Мынаның периметріне жарты шеңбер. Жарты шеңбердің ұзындығы бізде 2 пи р еді, мына жерге жаза берейін. Периметр тең болады. Жарты шеңбер, мына үстіндегі тұрған жарты шеңбердің ұзындығына, мына бөліктің ұзындығына. Ол 2 пи р бөлінген 2, яғни шеңбердің жартысы. Шеңбердің периметрі 2 пи р еді ұзындығы. Оны 2-ге бөліп тастаймыз жартысы болғандықтан. Оған қосамыз мынау екеуін. 2x-ті, оған қосамыз 2 радиусты. 2 радиусты. Так, енді біз нені табуымыз керек бізде? Периметрін тауып алдық. Осы 8-ге тең екен. Мынау 8-ге тең болады екен. Мынау орнына 8 деп жазайын. Мұны екеуі бізде қысқарып кетеді. Так, осыдан мен нені тауып алайын? Мынау x-тің неге тең болатынын тауып алайын да? Так, сонда 8, барлығын келесі жаққа өткізіп жіберейін. 8 азайтылған 2x, сосын бізде қандай? Азайтылған 2r. Так, x-ті табуым керек қой менде. 2r-ді азайтайын, онда 2r азайтылған пи-r. Барлығын келесі жаққа өткіздім, тең болады 2x-қа. Осыдан x-ті тауып аламын, барлығын 2-ге бөліп тастаймын. 8 азайтылған 2r азайтылған пи-r бөлінген 2. Барлығын 2-ге бөліп тастаймын. Не болмаса бүйтіп жаза берсек те болады, да? Барлығын 2-ге бөлемін деп жазып қояйын. Біз x-ті тауып алдық. Так, енді маған ауданның формуласы керек. Аудан дегеніміз қандай еді бізде? Аудан деп отқанымыз, так, мынаның астына жаза берейін. Аудан деп отқанымыз бізде үстіндегі шеңбердің ауданы бізде πr квадрат, соның жартысы πr квадрат бөлінген 2, соның жартысы. Так, соған қосам, мен ненің ауданын қосам? Так, мынау төртбұрыштың ауданын қосам ғой, да? Төртбұрыштың ауданын қосам. Төртбұрыштың ауданын мен s2 деп белгілейінші. S2-міз неге тең болады? S2 тең болады. Так, x пен 2r-ді көбейтем ба? X көбейтілген 2r болады, да? X-ті 2r-ға көбейтем. Так, онда. Так, онда қандай болады бізде? Енді бізде қалай болады? Так, орындарына кеп қойын жаңа. X-тің орнына кеп, мынау X-тің орнына алып келем де, жаңа тауып алған мына X-ті қоям. Так, X-ті қоятын болсақ, 8 азайтылған 2r азайтылған πr бөлінген 2. Осыны неге көбейтем? 2r-ға көбейтуім керек. Көбейтілген 2r. Так, енді осыны жақшаларды ашып тауып алайын. Так, сонда
Ауданы бізде нешеге тең болды? Жаңа ауданы берілген жоқ та, осыны тауып шығыңыздар дейді. Жақсы. Мынаның өзін жазып қоямын. Пи р квадрат бөлінген 2 қосылған. Мынау екеу қысқарады. Сонда 8r. Арифметикасына қарап отырыңыздар. Мынау азайтылған 2r квадрат болады. Азайтылған пи р квадрат. Жақсы, енді не істейміз? Мына екеу ұқсас мүшел. Мынаумен мына екеуі бір-біріне ұқсайды екен. Екеуін бір-бірінен азайтып тастаймыз. Мынадан мынаны азайтатын болсаңыздар, жартысы, сонда 8r'ді алдына шығарып жеріп жазып мына жерде, да? 8r'ді алдына жазып қояйын. 8r минус 2r квадрат. Сосын мынадан мынаны азайтып тастасаңыздар, ортақ бөлімге кетіріңіздер, немесе минус пи р квадрат бөлінген 2 қалады. Бізден осыны сұрап тұр. Осыған тең болатын көрсетіңіз дейді. Келесі сұрақ. Осы терезенің ауданы ең үлкен болатындай жарты дөңгелектің радиусын дәл табыңыздар. Ең үлкен, ең кіші дейтін болса, фигура берілген. Онда бізде туындыға қатысты. Яғни осы ауданнан біз туынды алып жібереміз. Аудан туынды аламыз, r-ға қатысты. Тең болады, жаңа 8-ден басталды ма? 8r азайтылған 2r квадрат. Одан азайтып тастаймыз, пи р квадрат бөлінген 2. Осыдан туынды аламыз. Сосын соның экстрем нүктелерін табуымыз керек, яғни нөлге теңестіріп, r-дің мәнін тауып шықсақ жеткілікті. R-ге байланысты алып жатырмыз, онда 8 минус 2 алдына түсіп кетеді, 4r болады. Так, пи бөлінген 2 алдына шығып кетеді. Мынадан алатын болсаңыздар 2r. Сонда мына екеуімен бір-бірімен қысқарата, так, дұрыс жасап жатырмыз ба? Мына екеуі қысқарды. 8 азайтылған 4r азайтылған пи-r қалды. Жақсы, енді осыны апарып нөлге теңестіреміз. Онда r-ді тауып шығуымыз керек та. 8-ді келесі жаққа өткізу, немесе мынаны келесі жаққа өткізе салайын. 4r қосылған пи-r. r-ді жақшаның сыртына шығарам. 4 қосылған пи. Онда r-ді тауып шығатын болсаңыздар, 8 бөлінген 4 қосылған пи болады. Бұл жауабы осы болады. Жалпы сіздерге ертең емтиханға сәттілік. Комментарийға есептердің жауабын түсінікті болса, түсінікті деп жазыңыздар. Барлықтарыңызға жоғарғы балл алып шығуға тілектеспін.